Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Мараку Геймер. Бүгін біз сұрақтарға жауап айтатын боламыз. Бұл жерде Геймер KZ бірінші, ол бізге жазған: «Жасың нешеде?» Мен жасым 13-те. «Қай жерде тұрасың?» Атырауда. «Қызың бар ма?» Жоқ әзірше. «Тағы да қашан видео шығады?» Қазір шығып жатырған жоқ па енді. Рахмет саған сұрақ жазғаныңа. Достар, не бір несі жаманы, мен 15 подписчик болғанда жауап беремін деп айтқанмын, бірақ та 15 подписчик жинай алмадым. Не жинай алмай жатқанын білмеймін енді. Оны жинау, 15 подписчик жиналамын дегенше, 2 ай күтіп жүрмеймін ғой енді сіздерге видео түсірмей. Сондықтан да енді не істеймін? Артта дауыстар шығып жатыр, ренжімеңіздер. Ана жақта балдар ойнап, шыңғырып жылап жатыр. Ал екінші не, нешедесің? Менің жасым 13-те. «Қай қалада тұрасың?» Атырауда. «Сенен неше подписчик болғанын қалайсың?» Менде сол болғанша болады, солай енді. Өзі қалай жиналады, солай не істеп алады, жиналғанша жиналады. «Қай қалаға барғың келеді?» Москваға барғым келеді, Қостанайға барғым келеді, Көкшетауға барғым келеді және де Алматыға барғым келеді, Астанаға барғым келеді. Сол бес қалаға барғым келеді. Және де «Маған сәлем жолда» дейді. Рахман Ержан, саған сәлем. Достар, бүгін осы біздің видеомыз аяқталды. Видеоны не лайк басыңыздар. Тағы да осындай сұрақ жауап түсір десеңіздер, мен оны тағы да түсіремін. Сұрақ қалдырасыздар. Ал ендеше, сау болыңыздар.